Оның дауысы жүрекке тыныштық сыйлайды. Ол сахнаға шыққанда барша жұрт үнсіз қалып, әр сөзіне құлақ түреді. Ананың мейірімін, даланың кеңдігін, қазақтың жанын әнмен жеткізе білген дара тұлға. Құрмет қошеметпен қарсы алыңыздар. Роза Әлқожа, аппағым. Жанарыңнан от жарқ еткен кезде, сүйсіне қарап ән кеткен кезде, сен менің бағым, сен менің барым, бақыт. Ал, достар, ассалаумағалейкум! Менің даусымды сағынып қалған жоқсыңдар ма? Бәрекелді! Мына не дейді, қала күні, Шымкент қаласы күніне мощный гала концерт, массовый гулянка. Мына адамның шеті жоқ дей ма, не дейді, шеті жоқ. Hey! Көп көп рахмет, Шымкент! Той, той, той думан, қазақтың тойы бітпесін. Келесі ән — нәзік жанға арналған әдемі сөз. Жүректен шыққан шынайы сезім. Сахнада қазақ эстрадасының жарық жұлдызы Саят Медеуов. Сен көріктісің. Иә, мен анық түсініп отырмын. Ана кісіні қарасаңыз. Ассалаумағалейкум, армысыздар! Бүгінгі мереке құтты болсын. Баршаңыздың шаңырақтарыңызда тағы да мерекелеріңізбен, тек жақсы күндердің, қуанышты күндердің куәсі болыңыздар. Бізде бейбітшілік заман болсын. Жұлдыздай жарқыраған аспанымда, аққудай атыңа ән қосқанымдай, өзіңмен бірге жүрсем, арман бар ма осынау? Адасам жолымнан кейде, сен өзің шырағым болдың. Шөлдесем, сусыным қанбай, мөп мөлдір бұлағым.